Meşit pendenin kılçılık jasau maksatında Aziz basın Allah aldında iyetin en kasiyetli orın. Olardı jer betindegi Allah üyleri de bataydı. Munday kılçılık orнында Müslüman adam jan tınıştığın taup, Allah tağılağı ınta ıxlasımen münajat jasaydı. Rabbisimen aradağı baylansın küşüytedi. Bugünkü künü Almaty qalasındağı meşitler sanı birşama artıp keled. Jüzdegen adam bir mezette kılçılık jasay alatın zäulüm meşitler boy kötürgen. Allah'a kılçılık jasalatın sol meşitlerinin biri kalanın şetindeki şağın audanda ornalaskan Kayrat meşiti. Bu meşitte aytatın bolsaq, Almaty qalası Tırsip audanına karastı Kayrat elde mekeninde ornalaskan. Bu meşitin salınuğu meselesine kısa gana kitatılıp kitetin bolsaq, 2015 yılı osı jamaat bolıp salınıp sol lentası kıyılgan bolatın. Hazırın jamaatka keletin bolsaq, jamaatın içinde көбүнесе жастарыбыз бар, үлкен аксакалларыбыз бар. Кудайга шүкүр келүүдө. Жаңы билимин алууда мешиттин көркү жамаат деп ар кез айтабыз. Бир эрекше жагдай айтып кететин жагдай бул Кайрат Турсип ауданына карасты болгондан көбүнесе жер үйлөр орналасқан бул ауданда. Сонун ичинде жанагыдай неге катнаш маселеси жамааттын арасында сондай тыгыз байланышты мешитпен. Кет кандай бир дастурлу өзүбүздүн кандай кубанычы болсун, кандай кайгысы болсун, осы Алланын үйү мешит менен тыгыз байланыштуу экенин мында жеткизип кетким келет. Мешит мекени. Кайрат мешити Алматы қаласы Түрксіп ауданында орналасқан. Бұл Рысқұлов даңғылы мен Құлжа күре жолының қиылысқан жеріндегі Кайрат ауылының мешити. Кайрат бұдан бұрын Алматы облысының Талғар ауданына қарайтын. Ауыл бұған дейін аумағы кеңейгеле Алматыға қосылды. Ал мешіт болса, Кайраттың орталығынан орын тепкен. Құлшылық үйінің төңірегінде негізінен жер үйлер, шағын сауда орындары және ауыл емханасы бар. Енді мешіттің ерекшелігіне келетін болсақ, мешіттің ерекшелігі бұл Кайрат микрорайон орналасқаннан кейін орталықта орналасқан бір ерекшелігі жолдың үстінде, жолдың бойында кез келген көлік автобустарда айылдамасы бар, тоқтайтын бірнеше автобустар жүреді. Және екінші ерекшелік айтып кететін жағдай мешіттің жылу мәселесі. Енді көп жағдайларда қазір мешіттің жылуы қазіргі еденмен жылынады. Ең ұтымды мәселесі. Адам отырған бетте және де аяқтың жаңа жылуы мәселесіне әсер етеді денсаулыққа. Екінші мәселесі жол еден жылуы газбен тартылған. Және үшінші бір ерекшелігі бұл мешітіміздің көлемі аумағы кең. Болашақта және құрылыстар болады, салынса және де мешіт үлкейтіп отсақ мүмкіндік бар. Мешіттің орналасқан мекені жергілікті тұрғындардың құлшылық үшін келіп кетуіне өте қолайлы. Әсіресе батыс және солтүстік жақ бағыттан келушілердің көзіне Кайрат мешіті бірден түседі. Бұл мешіттің орналасқан жері бір қолайлы мәселесі жолдың торабында бір жағынан Тәттімбет көшесі мен кіші Рысқұлов көшесінде орналасқан қаладан 2-3 автобус қатынасып тұрады. Қолайлы қаладан келсек те қандай бір жағдайлар. Және сол жағында емханасы бар, осы Рысқұл, осы Кайрат елді мекенінде. Енді мешіттің өзі кіші болғанымен де оның орналасқан жалпы несі кең, аумағы кеңдеу. Бұл енді кезінде сол мешіттің орнынан бөліп алғанда осы ағаларымызға Алла разы болсын, осылай жамағатымызға осы ауылдың орны болып кем орын болып тұрған кезде қоршап мінекей заңмен заңдастырып алды. Құдайға шүкір енді алдымызда әлі жоспарларымыз бар. Алдымызда жәнегідей құрылыс былтырдар басталған болатын, сабат ашу курстары жәнегіде осы мешітінде кейін болашақта кеңітетін жоспарларымыз бар. Сол жамағат болып ел болып иншалла жұмыла көтерген жүгі жеңіл дейді. Иншалла сондай бір жоспарларымыз бар. Күннен күнге өткен жамағаттың көбеюіне себепті. Мешіт тарихы. Кайрат ауылы Алматы қаласына қосылып, кеңіп жатқан тұста ел ағалары ауқымды жер телімін Алла үйіне деп сақтапты. Үйлердің арасына жол түсіп, көшелер анықтала бастаған шақта мешітке деп бөлінген жер 9 жолдың торабына тап келгені белгілі болды. Алла тағаның рахымы жауып, осы 14 жылдан бастап, осы ана Садыр деген бала қолға алып осы мешітті. Осы жеріне бару үшін қаншама жүгірдік. Қаншама рет барып жүріп жерінің документін алып, осы елді халықты қолдауыменен осы мешітті Алла тағала бізге нәсіп етті. Осы халықтың
жинаган акчасы, халыктын ниети, осы халыктын деги ана алыстагы мешитке бара алмайбыз. Бирибиз ауырып калабыз, бирибиз сауыгып калабыз дегендей. Сол Алланын рахымы менен осы мешит тургузуп, мынакей бүткүл ауылга осы мешит жасап, барлык имандылыкка бет турду. Жер мәселесі шешілген бетте мешіттің іргетасы құйылып, қабырғасы қалана бастады. Алайда мешіт салып береміз деп ниеттенген кісілер белгілі бір себептермен құрылысты аяғына дейін жеткізуге шамалары жетпей қалған. Бір ақсақалды алып мұфтиятқа бардым. Мұфтиятқа барып сол құжаттарын іздеп, сол құжаттарын әрен таптық. Сол құжаттарды кім бастаған, кім істеген соны салғаннан кейін содан біртіндеп өз қаражатыма бастадым басында. Міне содан бүткіл ауыл болып кейін көмектесіп, бұл өзіміздің ауылдың мешіті деп аталды. Бүткіл ауыл қуанып, мына ауылда азан шақырғаннан кейін береке кіріп, осы ауылдың бүткіл бір-бір кірпіштен болса да келіп көмектесіп, әйелдеріміз тамақтарын жасап алып келіп, сол халық болып осы мешітті салдық міне. Мешіттің толықтай біткеніне 3 жыл болды. Қайсы бір құрылысты ойдағыдай етіп тұрғызу оңайға соқпайды. Ал Алла үйлеріне келер болсақ, олардың аяқсыз қалып жатқаны жоқ. Жұмыла көтерген жүк жеңіл демекші, ел игілігіне беріліп жатқан мешіттерімізге ел азаматтары демеушілік жасауда. Қазір жастар көп келеді. Мына жерде оқу курсы ашылып жатыр. Балалар оқып жатыр. Бұл бір Алланың бізге берген бір нәсібі. Алла жар болсын. Осы ел жұртымыздың арқасында осындай мешіт салуға Алла нәсіп етті, мінекей мешітімізді көрдіңіздер. Жақсы. Мынау газды орнататын жігіттерге 5 платный газ жылтуын жасап берді. Қысты күні жей десең отыра береміз ішінде. Жазда салқын. Міне ана қосымша жаңағы. Мынан жамағат сыймағанын қосымшада не жасадық қосымша тағы да. Yeni bir medresemiz kolay bilirse iske kozulat. Onun aslında nezir veredim. Kerim göz zal. Yazar bir adımız beni iyilikli niyeti. Ауылдың орталығынан заманауи үлгіде зәулім мешіт бой түзегенде, тұрғындардың қуанышында шек болмады. Әсіресе осы уақытқа дейін алысқа қатынап жүрген қариялардың тілеуін Алла қабыл етті. Ашылған мешіт ауылдың көркіне айналып, діни басқармада қайрат деген атаумен тіркелді. Осы ауылымыз өте жақсы, керемет. Міне ақсақалдарымыз бар, бәрі баталарын беріп, жастар көп келетін болды. Осы мешітте сабақ өткізіп жатыр. Мына муфтияттан қазір міне имамдарды беріп жатыр, сауатты, иманшылығы көп имамдар келіп, бәрі сабақ оқып жатыр. Имамдарымызға көп-көп рахмет. Осы муфтиімізге рахмет. Осы Қазақстанның осындай жақсылықтарды бүткіл осы біздің қазақтың азаматына, Қазақстанның азаматтарына істеп атыр осыны. Мұсылманшылықты ұлғайтып атырмыз, көбейтіп атырмыз, соған өзіміз қуанып атырмыз. Мешіт имамы. Мешіттің бас имамы Маратхан Мұхтарханұлы деген жігіт. Имамдық жолында жүргеніне 15 жылдай уақыт болған. Шариғи ілім алған Маратхан бауырымыз бұдан бұрында бірнеше мешітте имамдық қызмет атқарды. Ал Қайрат мешітіне келместен бұрын Алматы қаласы Түрксіб ауданының бас имамы болды. Алланың несібі менен осы жерде көп ұлтты ауыл. Осы жерде бәріміз бір ұлттай жасап жатырмыз. Сол бәрімізге іш қылып, Құдай тағала осы ынтымақтықты берсін. Бірлігіміз жоғалмасын. Дайым осылай өтіп тұруға, осылай бірлігіміз болуға Құдай несіп етсін. Енді осы жерді біздің имамдар, осы мешіт біткенсін, біткеннен бері осы 3-4 имам болып кетті. Ақырсыма 4-ші имам келіп жатыр. Бәрі білікті имамдар, жақсы имамдар. Жастарда тәрбиелеп жатыр. Мәдрес ашылып жатыр бізде. Мына мәдрес те бітіп қалды. Енді мәдрес ашылса біздің жастарымыз, бәрі балаларымыз, немерелеріміз осы мәдрестен білім алады. Құдайға шүкір, осы діндар болып жасауға Алла Тағала нәсіп етсін деп
соны тілейміз енді. Мешіт жамағаты. Қайрат ауылының тұрғындары көп ұлтты екенін ескерсек, мешітке келуші кісілердің де әр ұлыстың өкілдері екені бірден көзге түседі. Жамағаттың жас ерекшелігі де әр түрлі. Негізінен өзге мешіттердегі сияқты мұнда да жастар көп. Татулық пен ауызбіршілік аясында иман жолын ұстанып отырған Қайрат мешітін ынтымағы жарасқан мешіттердің қатарына жатқыза аламыз. Енді былай қарап отырсақ, жастарға келетін болсақ, әлбетте қазір енді қаланың кез келген мешіттерінің жастары ғой. Соның бір қуантатын жағдай, соның ішінде арнайы бір 10 шақты жастарымыз бар. Құранның жаңа күнделікті өзінің әсіресе Құранға қатты мән беріп жатқан. Күнделікті жаңағыдай күнде айтпай қой, екі күнде бір сүрені, қысқа сүрелерді бастап, қазір Құдайға шүкір, жаттау мәселесінде тапсырып жатқанына қуаныштымыз. Енді білімді білесіз бе, талбестен жербеске білім іздеу парыз дейді ғой, соның ішіндегі арнайы сол жастарымыз күндіз жұмыста болатын болса, кешкі ақшам мен құфтан арасында сабақтарымыз жүруде үзіксіз аптасына үш рет, және күндізде уақыттар болып жатса, күндізде сауат ашу курстары да қойылған. Оған да және келіп, келем деушілерге есігі ашық әрдайым білім алам дегендерге. Оның жастарына қарамай, үлкен болсын, кіші болсын, иншалла есігі ашық. Мешіттегі дәрістер. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы бекіткен тұжырымдаманың бір бағыты – сауат ашу курстарын жүргізу. Бұл істен Қайрат мешіті де кенде емес. Құран әліпбиі, тәжуид, фиқ, ақидасында дәрістер апта бойына үздіксіз жүргізіледі. Әсіресе, Құран кәрімді дұрыс оқып үйрену ісіне мешіттегі дін мамандары ерекше назар аударады. Осы мақсатта мешіттің ауласынан екі қабатты етіп үлкен медресе тұрғызылып жатыр. Алла жазса, осы жылы діни медресенің құрылысы толықтай бітеді деп отыр мешіт қызметкерлері. Қазақстан мұсылман діни басқармасының талабы бойынша қазір қала болсын, аудан, ауыл жерлерде арнайы төрт бағыттың бірі сауат ашу курстары. Оның яғни білім беру мәселесінде қолға алғаны баршамызға мәлім. Сондықтан да бұл Қайрат мешітінде де Құдайға шүкір сауат ашу мәселесі, сауат курстары жүргізілуде. Оның ішінде әсіресе жастар буыны бар. Ол енді сауат ашу мәселесіне біз тек қана жастар емес, үлкен кісі болсын, орта буын болсын, қандай азамат, азаматшалар болатын болса, білім алам дегендерге есік ашық мешіттің есігі. Енді болашақта жоспарымыз бар, сауат ашу курсын тек қана сол осы сауат ашу курсының кегінен бір ауқымды осы Қайраттың арнайы тұрғылықты жерлікті балаларымызды осы өзіміз сауаттандырсақ деген сондай бір бағдарламаны жасап жатырмыз. Бұйырса, оған мәселе біздің мешітіміз тарлық болғандықтан арнайы сауат ашу курсы құрылысы жүруде. Жұмбыла көтерген жүк жеңіл дейді, Құдай қаласа оның да бұйырса биыл құрылысы бітіп қалса соны береміз деген ниеттеміз иншалла. Уағыз насихат. Жұма уағызынан өзге Қайрат мешітінде әр күн сайын діни уағыз айтылып отырады. Бесін намазына жиналған тұрғындар күндізгі насихатты тыңдап кетсе, мешітке кешке келген жамағатқа шам мен құптан аралығында 5-10 минуттық шағын уағыз айтылады. Ал иман дәрістеріне шөліркеп тұрған жастар мешіт имамдарының айтқан шариғатын үйіп тыңдайды. Күнделікті уағыздар жүргізуде, оның ішінде жаңағыдай бесін намазынан кейін және құптан намазының алдында жаңағыдай пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уа саллям хадистерін шарқылап жаңағыдай келген жамағатқа, бес уақытқа келіп жатқан жамағаттарымызға бос кетпесін деп Алланың кәлемін, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уа саллямның хадистерін оның жаңағыдай талқылап жаңа шарқын күнделікті әр кезден сол жұмыстар жүргізуде. Кейін сол азан айтылғаннан кейін бір 10 минут күтеміз жамағатты. Өйткені жұмыс бабында дәрет алу кешігеді деп сөйтіп қойған болады. 5-10 минут күтіп, содан кейін намаз фарызын бастаймыз. Құлшылық қыламын деген адамға күре жолдың бойында орналасқан Қайрат мешітінің есігі қашанда ашық. 5 уақыт намазға жиналған жұрттың осы құлшылық үйіне деген құрметі бөлек. Бірі қаржы бөліп, бірі жерін беріп, бірі терін төгіп салған мінәжат орны қашанда халықтың қажетіне жарай берсін деген тілек айтамыз. Алла бізді жүрегі мешіттерге байланған пенделерінің қатарынан етсін деп тілейміз.